бірі. Күйді желпіте, булықтыра тартатын арқалы күйші. Қандай күйді де дәл қайталамай өзінше орындайтын дара қасиеті бар. Күйді бір сыдырғы тарту бұл кісіге жат. Күйдің күрмеуін шеше алмағандай тәтті бунағына айналып соға беретіні бар еді. Әсіресе қаратаулықтар ғана нәшіне келтіретін сырлы күй Қаратау шертпесін шерткенде алабұртып, қабағы түйіліп әлдеқандай күй көшеді. Күйдің сағаға өрмелеген шимайлы тұсына бүркіт шөшілігетін. Әсілі шынайы күйшіге күйді тартты деу, немесе орындады деу, жеткіліксіздеу сияқты. Расында күйші күймен толғатады, күймен әуенмен теңселеді. Міне генерал Асқаров дәл осындай күйші еді. Генерал Асқаров өзінің ғажайып орындауында Сүгірдің аққу, Назқоңыр, жаңа ғана өздеріңіз тыңдаған Қаратау шертпесі, кер толғау, шалқыма, бозынген күйлерін жеткізіп кетті. Жазушы Тәкен Әлімқұлов өзінің Күйші атты деректі әңгімесінде Қаратаудың беткөстер адамдары бас қосқан бір жиында күйші генерал Асқаровтың да болғанын жазады. Бұл жиында генерал Асқаровтың өнердегі ағасы атақты күйші Төлеген Момбеков те болған. Сонда күйшімен күйші кездескенде ғана болатын белгісіз бақас сәтті, арбаса қалған сәтті жазушы Тәкен Әлімқұлов тап басып жазған. Сол жиында Қаратаудың әйгілі екі күйшісі біраз күйлер тартады. Жазушы әсіресе генерал Асқаровтың кер толғауына тамсанғанын жасырмайды. Кер толғау күйі жайлы былай деп жазған. Кер толғау Сүгір шығармаларының ең әсемі, ең әсерлісі. Күйдің қайырма бунағы тәри-тәри-тәй деп дірілдеп тұрып алғанда титық құртады. Бейне бір сар жаздың қоңыр самалы дөңгелене соғып, уанышпен әлдилегендей әсер тудырады, деп жазған екен.
Генерал Асқаровтың Алматыдағы Құрманғазы атындағы консерваторияда аз уақыт оқығаны бар. Бірақ не себепті екені белгісіз, ауыл шаруашылық институтына ауысып кетеді. Өмірінің қалған уақытының бәрін өскен өңірінде Созақ жерінде агрономдық қызметте өткізеді. 1988 жылдардан бастап консерваторияны халық аспаптар факультетінің бастамасымен оқып жатқан жастарға тәлім болсын деген мақсатта ел арасындағы халық күйшілерін дәріс беруге шақырта бастады. Міне сол кезде күйші генерал Асқаров та біраз уақыт сабақ берді. Домбырашы жастар күйші шеберлігін көзбе-көз көріп, қолма-қол күй үйренді. Сонда үйреткен күйлерінің бірі Шалқыма еді. Белгілі өнер зерттеуші күйші Таласбек Әсемқұловтың осы Шалқыма күйі жайлы пікірі қызық. Шалқыма сөз шалықтау дегеннен шыққан. Бақсылықтың нышанынан қалған кеп. Тәңірмен тілдесуге деген тілектен туындаған көне сарын. Бұл күйде салтанаттан көрі қамығу басым деп жазған. Расында бұл күйдің әуенінде тылсым сыр жатқандай. Шалқи тартылған күй қоңырда мұңды шертіске ауысып кеткенде әрі-сәрі күй көшетініңіз бар. Генерал Асқаров Сүгір күйлерімен қатар өзінің алдындағы аға буын күйшілердің де күйлерін тартқан. Сондай күйлердің бірі Төлеген Момбековтың Ана зары. Төкеңнен гөрі желдіртіңкірей тартса да ұстазына еліктегені байқалады. Генерал Асқаровтың тамаша тартқан күйлерінің бірі Жаппас Қаламбаевтың күйі Жұман. Ұстазы әрі туған атасы белгілі қобызшы домбырашы Жаппас Қаламбаев бұл күйді жалғыз баласы Жұман қайтыс болғанда шығарған екен. Генерал Асқаровтың тартысы Жаппас Қаламбаевтың өз тартысынан мүлдем бөлек. Күйдің басқа қырын ашып, өзінше толғаған. Әсіресе күй басталған сәттегі қысқа ғана әуен көпке дейін құлағыңыздан кетпей қояды.
Генерал Асқаров орындаған қай күйде бұл күнде өте сирек орындалады. Әсіресе әдіс тәсілге толы аққу, Назқоңыр, Шалқыма, Қаратау шертпелері. Бұл күйлер сөз жоқ екінің бірі тарта салмайтын дара туындылар. Күйші генерал Асқаров 60-қа қараған шағында мезгілсіз өмірден озды. Бұл күнде Қаратау мен арқа шертпелерін насихаттап жүрген күйші Сәрсенғали Жүзбаевты өзінің ізбасар шәкірті санап кетті. Артында қалған ұрпақтарының ішінде баласы Сұлтан әке мұрасын жалғастырып жүр. Сіздердің тыңдағандарыңыз мемлекеттік мәдени мұра аясында әзірленген «Нар идірген» атты музыкалық танымдық хабар. Хабарды жүргізген Сәрсенғали Әлімханұлы, әуенмен әрлеген Анар Рахметолла қызы.